жалғастырамыз шымкентте көктемгі көркейту жұмыстары басталды облыс қала әкімдігі аумақтары мен қызғалдақ бұрқағы гүлзарысында қаланың бірнеше жерлеріне ерте гүлдейтін голландық қызғалдақтар отырғызылды қаланың орталық көшелері мен алаңдары саябақтары мен гүлзарларында жер аудару көң себу жұмыстары қарқынды жүргізілуде декоративті ағаш көшеттері мен көп жылдық бұтақшалар көктем маусымында орталық көшелерге отырғызылатын болады сондай ақ агротехникалық талаптарға сәйкес ағаштарды қалыпқа келтіріп таужұмыстары да жүргізілуде қонаев даңғылының түркістан көшесінен бастап желтоқсан көшесіне дейінгі аралықта жасыл алаңды қайта ғыру ісі басталып сәуір айының ортасына дейін аяқтау қарастырылып отыр